Хамиет Жүсіпке, Баде екеуің жиі кездесіп бірге жүрсіңдер. Әкесі Жәлел Мырза да екеуіңнің үйленгендеріңді қалайды. Бір-біріңе сайсыңдар, ойланып көр балам дейді. Жүсіп, бірге уақыт өткізеді екенбіз деп мен сонда Бадеге үйленуім керек пе? Менің Хауаны сүйетінімді білесің, ол да мені сүйеді. Осының бәрін мені сүйген соң жасады деп апасына ұрсады. Хамиет, ол қыз біздің отбасымызды масқара етті. Ал сен оны әлі қорғап тұрсың деп ашуланады. Жүсіп бөлмеден шыққанда Хамиеттің жүрегі қысылып құлайды. Барлығы ауруханада хабар күтіп отыр. Дәрігер Хамиет ханымның жүрегіне стенд қою керек. Олай жасамаса кез келген сәтте ол кісіден айырылып қалуымыз мүмкін. Ол кісіде қатты стресс болған, бір нәрсеге қатты ашуланған, сол үшін инфаркт алып отыр дейді. Жүсіп өзін кінәлайды. Апам менің кесірімнен осындай жағдайға тап болды деп жылайды. Хамиетті ота залына алып кетеді. Біраз уақыттан соң дәрігер шығып, ота бітті, енді есін жиғанын күтеміз дейді. Топырақ үйге қайтып келеді. Шынармен арамызда ештеңе болмайтын сияқты, қайтуым керек болды дейді. Ремзи ашуланып, әпкең екеуің мені өлтірейін дедіңдер ма, құрып кеткірлер деп кетіп қалады. Хамиет есін жинайды. Жүсіп жанына келеді. Апасы, менің жақсы болғанымды қаласаң, енді ренжіткің келмесе, Бадеге үйленесің. Мен Бадемен сөйлестім, ол сені сүйеді балам, өтінемін солай жасашы дейді. Жүсіп Бадеге келеді. Мен өткенді ұмытқым келеді, бәрін. Ол үшін жанымда бір адам болғанын қалаймын. Сол адам болғың келе ме? Маған тұрмысқа шығасың ба дейді. Баде, мен сені жақсы түсініп тұрмын. Біз жақсы достармыз. Алайда мен басқаны сүйетін адамға тұрмысқа шыға алмаймын деп кетіп қалады. Хауа Хамиетке келеді. Хамиет, менің өлгенімді көруге келдің бе? Кет бұл жерден, неге келдің деп оны қуып жібереді. Жүсіп апасына Бадеге ұсыныс жасағанын айтады. Бірақ Баде бас тартты дейді. Апасы, біраз уақыт өтсін, ойланып көрсін, келісімін берер балам, қамықпа, ол сені сүйеді дейді. Сөйтіп өзінің сақтап жүрген сақинасын Жүсіпке беріп, осыны Баденің қолына тақ. Ол осы жүсіпке лайық дейді. Жүсіп Баденің үйіне келеді. Барлығы отырып ас ішеді. Баденің апасы аурушаң еді. Әкесі Жәлел де екеуінің үйленгендерін қалайтын. Бұндай түрлерін көптен бері көрмеген еді. Олардың барлығы бірге отырып ас ішіп, ойнап күліп отырды. Сөйтіп Баде Жүсіпке риза болып, ұсынысын қабыл алды. Жүсіп жүзікті берді. Баде оны қолына тағып алды. Сол кезде Мехмет сол үйге келеді. Яғни Баденің үйіне келеді. Мехмет Бадені жақсы көретін. Екеуінің үйленетіндерін естіп жылайды. Баде, мен мұны өзім қаладым. Жүсіптің кінәсі жоқ. Бұл менің таңдауым. Мен өзім Жүсіпке тұрмысқа шыққым келді дейді. Мехмет, сен Жүсіппен бақытты бола алмайсың. Ол мүмкін емес деп кетіп қалады. Барлығы таңғы асқа жиналады. Мехметтің әкесі келіп, тұр балам, Жүсіптің тойын ақылдасамыз. Киініп төменге түс, бәрі сені күтіп отыр. Өзің кінәлісің осыған. Жүсіпке барып, ерте өзің айтуың керек еді. Бадені сүйетініңді. Ал енді көнбеске амалың жоқ балам дейді. Мехмет, той әлі болған жоқ әке дейді. Тойға дайындық басталып кетті. Хамиет дегеніне жетіп қуанып жүр. Хауаға келеді. Бәрі бақытты. Бақытсыз екеуміз ғана. Бадені бірінші көргенде-ақ ғашық болдым. Ал ол Жүсіпті таңдады. Екеуі бүгін үйленіп жатыр. Саяжайдағы үйде бүгін той деп кетіп қалады. Хауа бұны естіп таңырқап қалады. Сөйтіп асығып көлікті айдап кетеді. Жүсіпке келеді. Сен оны өмір бойы әйелім деп өтесің бе? Оны сүйесің бе? Балаларыңның анасы сол болғанын қаладың ба дейді. Жүсіп, кет Хауа, енді менің жүрегімде сен жоқсың. Сені өлтірдім дейді де өзі кетіп қалады. Ең жақын адамдарының арасында той жасайды. Екеуінің некесі қиылады. Хауа сыртынан қарап тұр. Хауа көлікке мініп, бар жылдамдықпен жүреді. Көзін жұмып әдейі барып, жолдағы көпірге соқтығысады. Жедел жәрдем алып кетеді. Жағдайы нашар. Жүнейт жолдан өтіп бара жатқанда Хауаны көреді. Дәрігерлердің жүрегі тоқтап қалды деген сөзін естіп, оны өлді деп ойлайды.
сөйтіп ашуланып жүсіптің тойына қару алып келеді. Жүсіпке қару тақап, сен Хауаны өлтірдің, ол сен үшін өз-өзін өлтірді. Сенің кесіріңнен Хауадан айырылып қалдық дейді. Сөйтіп Жүнейт Жүсіпті 3 рет қарумен атады. Жүсіп сол жерде қансырап құлайды. Мұрат Жүнейтпен төбелесіп қаруын алып алмақшы болады. Сол кезде Жүнейттің өзі де жараланады. Және қару тағы да бір атылғанда Илмаз мырзаның қолына тиіп жарақаттайды. Жүнейт қашып кетеді. Жедел жәрдем Жүсіпті алып кетеді. Хауаны әкелген ауруханаға Жүсіпті де алып келеді. Екеуінің де жағдайы ауыр. Екеуіне бірдей ота жасайды. Барлығы хабар күтіп отыр. Топырақ пен Шынар да ауруханаға келеді. Сұлтан екі ортада жүр. Не істерін білмей өзін кінәлап. Жүсіптің дәрігері оқ науқастың бүйрегіне тиген. Бір бүйрегін алып тастауға тура келді. Бірақ аман қалды. Қазір жансақтау бөлімінде есін жиғанын күтеміз дейді. Ал Хауа әлі де есін жимады. Басынан қатты жарақат алған екен. Хамиет Ремзиді шақырып алып оңаша сөйлеседі. Хамиет, сендерге ақша беремін. Бұл бәріміз үшін ең дұрыс шешім дейді. Ремзи ашуланып, біздің ақшаға мұқтаж екеніміз рас. Бірақ мен қызымның өмірін саудаламаймын. Мұныңыз артық деп кетіп қалады. Жүнейтке де оқ тиген еді. Ол көп қан жоғалтып, есінен тануға шақ қалып, көлік айдап келеді. Бір естодағы тұрған көліктердің жанынан өтіп бара жатып, бір машинаның бамперін соғып кетеді. Сол жерде істейтін бір жігіт, мынаның есі дұрыс па, көлікті қиратты ғой деп, Жүнейттің артынан қуады. Бұл жаңа кейіпкер Илмаз Ханжуоғлының некесіз туған баласы еді. Оның аты да Илмаз еді. Бірақ жете алмайды. Жолда алдынан апасы жығып тоқтатып алады. Жүнейт ауруханаға жетіп тоқтайды. Сосын талып қалады. Адамдар байқап ішке кіргізеді. Жүнейт медбикеден Хауа Қарагүлдің жағдайы қалай деп сұрайды. Медбике полицейлерге келіп айтады. Полиция келгенше Жүнейт ол жерден қашып кетеді. Хамиет Ремзиге өте көп мөлшерде ақшаға чек жазып береді. Жақсылап ойлан дейді. Дәрігер Хауаның отбасына біз қолымыздан келгенімізді жасадық, бірақ Хауа ханымды құтқара алмадық дейді. Барлығы Хауаны өлді деп жылайды. Бірақ шындығында Хамиет дәрігерге ақша беріп әдейі өтірік айттырды. Ал әкесі Ремзи ақша үшін Хамиетпен бірігіп Хауаны өлді деп басқа жаққа жіберткен еді.